Алғашқы сабақтың бірінші үзілісі жақындаған сайын Бағиланың тынысы тарылып, сабыры кете бастады. Бірде ол мына лекцияны жалтыр бас кәрі мұғалім тым созып жібергендей сөзінсе, келесі сәтте дәл осы жалтыр бас оны қасақана асығыс бітіргелі жеделдетіп жатқандай көрді. Ол мұғалімнің не айтып, не қойып жатқанымен ісі болған жоқ. Басында тұрған бір-ақ сұраққа, өзім алып шығайын ба, біреуден беріп жіберейін бе? деген сұраққа жауап іздеумен болды. Қоңырау кенет шыр ете түскенде, Бағила селт ете қалды. Тасқа құлаған шыныдай ойы быт-шыт болды. Сонда ғана барып, ол өзінің әлгі сұраққа жауап әзірлемегенін сөзді. Дәл осы сәтте ол өзі де түсініп болмайтын ерекше қалып танытып, орнынан тұрды да, асығыс есікке беттеді. Миының басқа бір нүктесінде жасырын дайындалған шешім қажет шақта басқа күдікпен басқа жауаптың бәрін қас-қағым сәтте тұншықтыра салды да, өз өміріне еріксіз бағындырды. Бағила мұғалімнен соң іле-шала шыққанда жігіт коридордың алыс түкпірінде бері қарап темекі шегіп тұр екен. Қызды көрген соң ол жайлап жақындай берді. «Сәлеметсіз бе?» деді Бағиланың жанына таянғанда. «Кешіріңіз, сіздің атыңыз кім?» Қыз кешегі кегінің әлі басылмағанын сөздіргісі кеп жауап бермей үнсіз тұрды да, өзіне қадалып тұрған өткір жанарды қарамаса да тәнімен сөзініп, көпке шыдай алмады. «Бағила», деді ол даусы дірілдеп. Сөйтті де, кітап арасынан бір парақ қағазды іздей бастады. «Онша жақсы емес екен», деді жігіт, Алматының кондитерлері жасаған карамель сияқты өзіліп тұр. Сіз мейлінше мейірімсіз адамсыз, немесе осының бәрін әдейі жасайсыз. Менің арыма тиюге қақыңыз жоқ. Қыз жыларман халде әрең сөйледі. Алғашқы ойыңыз рас болар деп қорқам. Ол қағазды алып, іш қалтасына салды. «Рахмет. Осымен бір жола қоштасуға да болар еді, бірақ сізге айтатын сөзім бар. Қорықпаңыз, махаббатқа мүлде маңайламайды. Жүрегін алып жүгіріп жүргендер мұнда менсіз де жеткілікті шығар». Ол тағы да қателескен жоқ, дәл тиді. Жасын сөзінің қызға ерекше әсер еткенін оның имек қастарының дірі ете түскеннен сөзді. «Кешке менің уақытым жоқ», деді Бағила келісе кетудің ретін таппай. «Кешке?» «Кеш қыз бен жігіттің кездесуі боп кетеді. Сіз қазір шығыңыз. Біліміңіз бір сабаққа олқы болар. Мен төменде күтем». Телефон автоматтың жанында ол осыны айтты да, тез бұрылып жүре берді. Қыз есін жиямын дегенше ол басқышпен сәл жүгіре басып төмен түсіп бара жатты. «Бағила, ол кім?» деді мұның қасында отыратын қыз, жігіт кетісімен жанына жетіп кеп. «Туысым. Өтірік айтады», деді серейген бір жігіт. «Сен оны танымайсың да, ал мен оның кім екенін білем. Ол әйгілі Жасын, автограф алайын деп едім, сөздерін бұзуға ұялдым». Жасын, бір топ қыздар мен жігіттер шу ете қалды. «Қап. Бағана неге айтпадың, автограф алатын едік. Ол әлі осындай жас па еді». Қыран көз, Жасын десе жасындай келісті екен. Бағиланың жанында отыратын қыз оған деген ықыласын жасырмай айтты. Әлгі жігіт тағы сөзге араласты. Жасын оның әдеби бүркеншік аты, псевдонимі. Шын аты кім екенін Бағила айтсын, туысы ғой. Шын аты кім? Қыздар оны қоршап алды. Жылқайдар, шегінуге жер жоқ. Кенет оның туысы боп шыққан соң, шын атын білмеуге болмайтын еді. Ол аузына түскен бірінші есімді айта салды. Жылқайдар, қандай олақ ат, Жылқайдар Мәдиев. Мынадай атпен жазушы емес, колхозда зоотехник болу керек. Жасын. Бұл басқа. Бұл найзағайдай тіліп түсетін өткір ойлы жазушыға ғана тән. Бағила, ол сенің туысың ба? Иә. Оны бұрын неге айтпай келдің? Мені таныстыршы, жарай ма? Әуелі қалың малын төле, әлгі серейген жігіт кеудесін сыртта қалдырып, мойнын топтың ішіне сұқты. Оның басы үлкен, мойны жіңішке. Жаздың күндері көйлекшең жүргенде басы таяққа кигізген боксшының қолбағындай боп көрінетін. Сонысын білдіргісі келмей ол қысы жазы қыздардың капрон орамалын мойнына галстук секілді етіп байлап жүреді. «Қалың малын төлеймін», деді қыз күлімдеп, бір стақан манго және мейіз қосқан пирог. Келістім. Жігіт қыздардың екі иығының арасынан қолын сумаң еткізіп созды. Саусақтары магазиннен бүгін сатып алған айырдай қара қошқыл, білегі олақтың жасаған сабындай кедір бұдыр, ирек екен. Осы иір сапты айырдың арғы басында сойған түлкідей ірсе күліп таяққа кигізілген боксшының қолғабы тұр. «Ой, әрі кетші», деді қыз оның қолын қағып. «Келістік қой». Мақұл. Бағила еріксіз күлімсіреп басын изеді.
Онымен танысып қайтпексің деді жігіт тағы кимелеп. Біріншіден, ол үйленген, екіншіден, 2 баласы бар. Болса бола берсін. Махаббатқа неке куәлігінің қажеті жоқ. Қоңырау соғылды. Студенттер ішке кіре бастады. Бағила не істерін білмей екі ойдың ортасында тұрып қалды. Төменнен бір жігіт бір қызды қолынан жетектеп жүгіре жөнелді. Такламакан келе жатыр. Ішке кірейік. Такламакан ерте дүние тарихынан лекция оқитын мұғалім. Сөз арасында ол так деген орыс сөзін көп араластыратын болған соң, және басының шөл даладай тақырлығына қарап студенттер Такламакан шөлі деп атап кеткен. Бұл Айдардың қашан шыққаны белгісіз, қазіргі бірінші курсқа ол бұрынғы студенттерден мұра боп қалған. Бертін келе шөл жырылып қалып, жалғыз Такламакан ғана қалды. Жанат, менің сумкамды әкеп берші деп ішке кіре берген құрбысына. Ол құстай ұшып барып сумкамен қайта оралды. Қайтып келесің бе? 1 сағаттан соң. Жасынмен кездесуге ме? Бағила дір ете қалды. Қорықпа, онда тұрған ештеңе жоқ. Менен сәлем айт, саған туыс емес екенін оңай уәде бергеніңнен біліп ем. Ал жолың болсын. Такламаканның төбесі көрінді, зыт. Бағила коридордың алыс түкпіріне қарай бұрылып кетті. Екеуі маңайдағы кафенің бір бұрышына кеп отырды. Жасын 2 кофе, лимонад, шампан және шоколад заказ берді. Заказдарын даяшы әкеп алдарына қойғанша олар үндеген жоқ. Жасын шампанды ашты да, 2 фужерге де орталап құйды. Менің жоғалған қағазымның табылғаны үшін деді ол фужерін көтеріп. Бағила да ыдысын қолына алды. Мен ішпеймін деді, шампан көпіршіктерінен көз алмай. Өзіңіз біліңіз. Бірақ ұрттап отырғаныңыз жөн болар еді. 1 сағат бойы үнсіз, қимылсыз отыру адамға ауыр тиеді ғой. Бағила мұздай шампаннан 2 ұрттады. 10 жылдықты бітіру кешінде 1 бокалын ішкені бар. Қыжылдаған газы қолқасын жарып жібере жаздаған. Сонан кейін татып отырғаны осы. Аузыма алмаспын деп еді. Ешкім қинамай, ақ ұрттай салғанына өзі таң қалды. Сол дәм, сол қасиет, 2 ұрттам шампанның газы өкпесін қысып, тыныс жолдарына вакуум пайда болғандай әрең демалды. Сіз тарих факультетіне неге түстіңіз деді Жасын әлден соң оған тура қарап. Мүлдем күтпеген сұрақтан қыз абдырап қалды. Ұялмаңыз деді ол сәл жымиып, мен қай тақырыпта болмасын ашық сөйлескенді ұнатам. Ашығын айтсам деді қыз Жасынның жүзіне қарамауға тырысып, кешегі оқиғадан соң сізбен кездескеніме өкініп едім. Енді кездесе қалсам сөйлеспеуге, теріс. Айналып кетуге бел байлап ем. Мұнда келіп қалғанымды өзімде кешіре алмай отырмын. Міне, қызық деді жігіт, кешіре алмайтын мен болуым керек еді ғой. Сіздің себебіңіз бен менің себебім 2 басқа. Сіз бәрімізге тіл тигіздіңіз. Мені адам құрлы санамадыңыз да, мен мұндай сөзді ешкімнен естіген емеспін, тіпті естимін деп ойлағанда емеспін. Бәлкім, мұнда келгенде осы ренішімді білдіру ойымда болған шығар. Сіз кешегіден гөрі бүгін ақылдылаусыз деді, Жасын жайбарақат шампаннан ұрттап, намыстың үлкен кішісі болмайды, және ол еркек, әйел деп жынысқа да бөлінбейді. Сіздің ренішіңіз менің ренішімнің баласы, немересі, тағы сол сияқтылар. Өйткені олардың бәрі менің ренішімнен тарайды. Әкеңіз үлкен қызметкер ғой шамасы. Оның сізге қажеті жоқ. Сонан соң сізден өтінерім. Әңгімеге әкемді араластырмаңыз. Онда мен тұрамда кетіп қалам. Сіздің жағдайыңыз маған қарағанда әлдеқайда жеңіл, өйткені сіз өз еркіңізбен тұрасыз да кетіп қаласыз, ал мені қуып шыққан. Айырмасы бар шығар деймін. Қыз мүдіріп қалды. Бір кезде өздері купеден қуып шыққан жігіттің алдында бүгін қатты қысылды. Және ол жігіттің басқа біреу емес аты шулы Жасын боп кездесуі оның ар алдындағы ұятын қоюлата түсті. Жарайды, бұл тақырыпты қояйық деді жігіт, сіз екеуміз бір-бірімізге сот құрғаннан нәтижеге қолымыз жетпес. Сонымен тарих факультетіне неге түстіңіз? Демек, тарихшы болғым келген шығар. Тарих пәні мен тарих ғылымына сіздің сұлулығыңыз аса қажет пе екен? Немесе керісінше, сіздің сұлулығыңызға тек тарих пәні мен тарих ғылымы аса қажет пе? Сізге менің бір құрбы қызым сәлем айтты. Оның бұл арада қандай қатысы бар? Білмеймін. Тарих пен сұлулықтың да бір-біріне қандай қатысы бар екенін түсіне алмай отырмын. Жасын аузына апара жатқан фужерін орта жолдан қайтарып столға қойды.
Білесіз бе, сіз маған ұнап келе жатырсыз, деді оған сүйсіне қарап. Маған адам бойындағы сұлулықтан гөрі сөзі ұнайды. Білем. Қайдан білесіз? Бірнеше қайталап оқып шыққан сіздің 2 кітабыңыз айтты. Жасын кеудесін көтеріп, сүйріктей саусақтарымен бокалды сипалап, өз айтқан сөзінен өзі ыңғайсызданып отырған қызға сүйсіне қарады. Басқа қандай кітаптар оқып едіңіз? Көп емес. Сіздің ойлау жүйеңіз ерекше екен. Кеше неге осылай сөйлемедіңіз? Өйткені сіз бірден намысқа тие сөйледіңіз. Білесіз бе, мен түнімен қорланып, зәбірленіп шықтым. Жыладым да. Сізді мейлінше жек көріп кеттім. Бүгін неге келдіңіз? Мен сізді қинаған жоқпын, қиыла өтінген жоқпын ғой. Бір себебін айттым-ау деймін. Басқа себебі? Менің аузымнан сіз үшін келдім деген сөздің шығуын күтіп отырсыз ба? Жасын шампаннан тағы ұрттап, мұздап қалған кофені ерніне тигізіп қайта қойды. Қазақ қыздарының ойына орала қоймайтын жауап оның үстіне сіздің жасыңызда. Сіз мені мұнда неге шақырдыңыз? Ұмытып кеткен жоқсыз ба? Жоқ, білесіз бе, менің ойымда көп нәрселер бар еді, енді оның бәрін айтқым келмей қалды. Сонау пойыздағы оқиғадан бастап сіздің таңдамай, талғамай мойныңызға іле салған тарихшының қамытына шейін айтпақ едім. Менің тарихшы болуым орынсыз ба? Жылқының Ақалтеке деген тұқымын білесіз бе? Оқығам, көргенім де бар. Ең сұлу жылқы. Сол Ақалтеке мойнынан қамыт көрсеңіз қандай күйде болар едіңіз? Ол қандай күйде тұрар еді? Өзіңіз айтыңызшы, сіз қандай күйдесіз, мен қандай күйдемін, деді қыз кірпік қағым сәтте оның жүзіне көз тастап. Егер мен атбегі болсам асылып өлер едім, жанашыр болсам кафеге шақырып алып ұрсар едім. Ақалтекеніме қыз ақ түймедей жылтыраған тістерін көрсете күлді. Күлген кезде мұрнының жоғарғы жағына жібек талшықтарындай жұп-жұқа қатпар пайда болады екен. Жасын таң қалды. Әдемілікке ғана емес, көңілі түссе үйіп төгіп бір адамға барын бере салатын табиғаттың қазақы, жомарт мінезіне таң қалды, және Бағиланың жаратылысына қарап отырып табиғат пен қазақы мінездің арасынан ұқсастық тапқанына қуанды. Жасында өзу тартты. Иә, деді ол, Ақалтекені. Менің жеңгем бар, осында, ол мені Сур деп атайды. Куприннің Ольга Сур деген әңгімесіне, және тағы бір өзінің ойлап тапқандарына байланысты. Ал сіз Ақалтеке деп атағалы отырсыз. Менің өз атым өзіме бұйырмайтын болды, ол тағы жымиды. Ақалтеке дегенге ренжімеңіз. Егер мен Құдай болсам адамдарды маймылдан емес, Ақалтекеден жаратар едім. Қазіргі ғылым адамдарды маймылдан жаралды дегенді жоққа шығарып жүр емес пе? Бәрібір, әйтеуір бірдеңеден жаралғанымыз анық, аңыз бойынша балшықтан, құстан жаралдық. Адам мен Хауана боп жұмақта жүрдік. Маған салса бәрін сызып тастап, тек Ақалтекеден жаратар едім. Сонда, сіз екеуміз қазір қалай отырар едік? Стол басында қалай отырарын екеуі де көз алдарына қатар елестетіп, рахаттана күліп алды. Оған да үйренген болар едік, деді Жасын әлі де күлкісін жия алмай, сонда маймылдардың отырысына күлер үй. Бәрі де үйренуге байланысты. Қалай ойлайсыз, маймылдар өз өмірін біздің өмірімізден төмен санайды дейсіз бе? Адам емес, маймыл боп жүргендеріне кейде олар да тәуба келтіруі мүмкін. Біз тағы да ауытқып кеттік, ол қайтадан байыпты үнге көшті, солай. Мен тоқ адамды жек көрем. Өйткені тоқ адамның көзі соқыр, құлағы терең келеді, оларға өнерде, ұлтта, ертеңгі күнде, дүниедегі өзгерістерді қажет емес, оларға қарын ғана қажет. Отырған орны, мінген келігі ғана қажет. Бітті, басқаның керегі жоқ. Өмірден түк сөзінбей осылай етеді. Солай етерін өздері сөзбейді, соны сөзініп оларға жаның ашиды. Және бұл тақылеттің адамдары кеміп келе жатқан жоқ сияқты. Барлық ауру осында, қайда барсаң да алдыңнан шығады. Құранды ұран деп берсең ұран деп, ұранды Құран деп берсең Құран деп оқи беретіндер. Оларға бәрібір. Бір қарс жоғарылау үшін Құран мен Төлетайды абайыңмен қосып аяғының астына қоюдан тайынбайтындар бар. Адамдармен араласқанды көп ұнатпаймын. Ойсыз көзді, санасыз басты кездестірем бе деп қорқам. Кісіге жұғымым жоқ шығар деп те өзіме сын көзбен қарап көргем, ылайым солай болса деп те тілегем. Өкініштісі сол, қателеспеген екем. Мен сізді осындай топқа қимадым. Сол топқа тағы бір адам қосыла ма, ол және сіз сияқты міндетті түрде әдемі болу керек пе? Онсыз да оның құрбаны жеткілікті ғой деп күйіндім.
және бір көргеннен сіздің санаңыздың өзгелерден биіктеу парасатқа жақын екенін көріп қалдым. Менің бүгін айтпағым осы еді. Өйткені пұл болмасаң құл бол деп қол сілтей салатын арзан топтан алыс көріндіңіз. Ал ойлы адам оймен қырда шашылып жатқан жоқ, іздеу керек. Сондай сирек қасиетіңіз бола тұра оны пендешіліктің оңай жолында тұншықтырғалы жүр екен деп тіксінгем. Сізді алғаш көрген кезде ішімде ыза қайнап еді, кейіннен ашуы қайтты. Бағила жасының ашықта қоңыр үнмен айтылған байыпты, ойлы, мағынасы терең, әрі күйініші мол сөздерін бар ықыласымен зейін қоя тыңдады. Ол өз өмірінде бұл тақырыпта дәл осындай сөз айтқан адамды кездестірген емес, бір жерде біреу осылай депті деген жанды да керген жоқ. Жас қыз жасының ойы тасқындаған сөздерінің жалпы мағынасын анық аңғарғанмен жекелеген сөйлемдеріндегі тарам-тарам мәніне тереңдей алмады. Әйтсе де ол қарсы алдында отырған маңдайлы ашаң жігіттің телегей теңіз білім мен биік парасат иесі екенін, жебедей өткір, сүңгідей салқын жанары жақынды емес, алысты көруге жаралғанын, қабырғасы қара басының ғана бүгіні мен ертең үшін қайыспайтынын аңғарды. Және оның айтқан сөздерінің бірі бүгін не кеше пайда болған пайымдау емес, бұдан әлдеқашан бұрын мың ойланып, мың толғанып барып жасаған нақты да бұлтартпас түйіндері сияқты. Егер ол білгені мен түйгенін түгел ақтарар болса, Бағила төбесінен жауған ой бұршақтарының бірде-бірін ұстай алмай қалатындай сөзінді. Дәл қазір Бағила баяғыда купеде бір кездесіп ғайып болған, осы бейнені ұмыта алмай күні кешеге дейін өзімен өзі арпалысқа түсіп келгенін, онымен қас қағым сәтке болса да тағы бір жүздесуді іштей тілеп, далаға шықса көңілі әлдебіреуді алаңдап іздеп келгенін есіне алды. Сол адам алыста емес қасында отыр, түсінде емес қиялында емес, өңінде. Қабығын жарып шығуға талпынған балапан секілді осы бейне есіне түскенде жүрегі мөзгіл-мөзгіл жұлқынып қоюшы еді. Неге екені белгісіз, қазір ішкі дүниесі тұнық көлдің бетіндегі қалтқыдай тып-тыныш. Оның орнын жанға жайлы, жайма шуақ жылылық алмастырыпты. Жас қыз өз жүрегінде пайда болған тағы бір таңқаларлық сөзімді аңғарды. Ол, жасынға деген бойжеткен қыздың ғана ықыласы емес, парасаты биік, ойы үстем адамға саналы түрде құлаған кеңілдің қасиетті сөзімі еді. Соңғы оянған сабырлы сөзім шылбыр шұбатқан, алғашқы асау ықыласты бірге бірте өзіне тартып, алысқа жортса шаршамас байыпты да, бағдарлы қалыпқа түсіріп кеткен сияқты. Оның ішкі дүниесі кенет қуанышқа толып, сол қуаныштың әсерінен жасын туралы осы көзге дейін не ойлағанын, қандай арпалыстарға түскенін, қалай жек көргенін, жек көре тұрып қалай жақсы көргенін, оны ұмыта алмасын түйсінгенін, бәрін айтқысы, сол үшін алдындағы орта бокалды толтырып, шампанды ішіп салғысы да келді және бұл ойдың қайдан сап ете қалғанына, оған ненің түрткі болғанына да түсінбеді. Аттай бір сағаттан соң екеуі кафеден шықты. Аспан бұлт болғанмен жаңбыр жоқ. Кафе маңындағы жас қайыңдардың кеше жауған қары аралас жаңбырдан бойлары әлі жылымай, қимылдауға да ерініп, тым-тырыс тұр. Сквер ортасындағы суы тартылған бассейнге сарғайған бұрымын бәз, баяғысынша жая төккен екі түп сәмбі тал сары уайымға салынып қимылсыз қапты. Сыздауыт жерде шашылып жатқан жапырақтарды сытырлата басып екеуі үнсіз келеді. Бағила бойы тоңазиын деген соң сумкасын иығына асынды да, күздік пальтосының жағасын көтеріп, қалтасына қолын салды. Ол үнсіз жүріп келе жатып жасын екеуінің арасы тым жақындап кетпеуін қатты қадағалаумен болды. Бағила қазір ғана аңғарды, екеуінің бойы қылышпен кескендей тең екен. Қыз үшін бұл жігіт бойынан табылған жалғыз кемшілік еді, өйткені Бағила қыздың жігіттен аласа болғанын ұнататын, тіпті бірдей болуды да кемшіліктей көретінді. Менің платформам бар ғой деді ол іштей неге екені белгісіз бұл ойына қарсы жауап іздеп, оның өзі 7 сантиметр. Мен одан 7 сантиметрге аласамын. О, толығынан жетеді. Жігіттен 7 сантиметр кіші болу жарасымды ғой, тіпті, халықаралық стандарт. Ол өз ойынан өзі жымиды. Төмен қарап келе жатып көз қиығымен жасынның аяқ киіміне ұрлана қарап қойды. Жасында да платформасы қалың туфли бар екен. Биіктігі 5-ден аспайды деді Бағила тағы да іштей жымиып 2 сантиметр. 5 бар, әйтеуір одан аласамын ғой. Ажап деді ол тағы, мен не ойлап келе жатырмын? Не деген қажетсіз, ұсақ ойлар. Жасынның қасында келе жатып дүниедегі ең арзан, ең жеңіл, түкке тұрмайтын сауалдар басыма қайдан келді? Сіз сабаққа барасыз ба деді жасын тротуарға түскен соң. Қыз бірден жауап қатпады, араға бірнеше секунд пауза түскен соң барып. Зауқым соқпай тұр деді, сізбен мынадай кездесуден кейін лекцияға баруды жөн көрмей тұрмын.
Демек, менімен кездесу сізге кесірін тигізген екен ғой. Керісінше, тыныш ойларымда аудиторияға барып ушуға жем еткім келмей тұр. Егер әрбір жаңа ой келген сайын оңашалана беретін болсаңыз, онда университетті тастауыңызға тура келер. Жоқ, деді қыз күліп, қорықпаңыз, мен сізді кездесуге шақырып мазаңызды алмаймын. Қызық екен, деді жасында өзу тартып, менімен кездеспесеңіз басыңызда жаңа ой тумай ма? Неге тумасын? Бірақ бұрын мен оз ойыма өзім қожа болатынмын. Енді сіз араластыңыз. Әрбір сауалдың жауабына күдікпен қарайтын болдым. Олар оңаша көшемен жүріп отырып Бағиланың үйінің тұсына да келіп қалғандарын аңғармай қалды. Байқайсыз ба, деді қыз жасынның иығына иығы тиіп кетуге сәл-ақ қалып, кеше таксиде біз көп нәрсе жайлы айтып үлгерген едік, бүгін жаяу жүріп ештеңе де айтып үлгермедік. Неге? Мұндай сұрақтың қажеті жоқ, деді жасын қабақ шытып, лирикалық повестердің кейіпкерлеріне тән сұрақ. Жауабы баяғыдан белгілі. Сіз лирикалық повестерді жек көресіз ғой. Бұдан бұлай болғанын қаламас ем. Ғажап екен. Ал мен сіздің. Бағила, деді жасын оның сөзін беріп, шынында да, атыңыз қандай нашар еді, айнымаған арзан карамель, сізді жеңгеңіз Сур деп атайды дедіңіз бе? Иә, деді қыз ренішін жасыра алмай қысқа жауап қатып. Ол да жетісіп тұрған жоқ, бірақ сіздің атыңызға қарағанда тәуір. Мен де солай атайын. Сур, сіз үндемей жүре аласыз ба? Бағила жігіт жүзіне жалт қарады да, екі беті от боп жанып ернін тістеді. Бойын буған намыспен ұят енді оны жерге сыйғызбай әлдеқайда алып ұшып кеткендей бір сәтке өзінің бар жоғында ұмытты. Жүріңіз, деді жігіт кілт баяулап қалған қызға жай ғана мойын бұрып, кейде қатар келе жатып сөйлегеннен үндемеген әсерлі. Бір-біріңді жақсы білуге жағдай туғызады. Оны оңаша қалыпта елестетуге болады ғой, деді қыз, жыларман халде әзер сөйлеп. Жоқ, екеуі екі басқа. Оңашада ой шашырағыш, сізбен қатар келе жатқанда ол ешқайда бұрылмайды. Сізбен қатар келе жатқанда деген сөз Бағиланың намыс өртіне табан асты су сеуіп, көңілін жадыратып кетті. Демек, оның ой басқа екен ғой, демек, ол мен жайлы. Ол дірілдей демалады. Бірде киіз, бірде мүйіз, неткен адам, деді ол наразылық пен разылықтың тең ортасына түсіп. Олар Бағиланың үйінің жанына кеп тоқтады. Ал қоштасайық, деді жігіт, 1 сағат деп ем, ол сағатына қарады, 2,5 сағат уақытыңызды алыппын. Оған кешірім өтінем, ол қалтасынан аты жөні, адресі, телефоны жазылған карточкасын қызға ұсынды, қажет деп тапсаңыз хабарласыңыз. Қай уақытта болса да ұялмаңыз. Сонан соң өтінемін, маған қалай айтсам екен? Иә, маған деген ықыласыңыз оянбай-ақ қойсын. Сіз ұятсыз екенсіз, қалай аузыңыз барады? Қателесем кешіріңіз, бірақ сіздің көзқарасыңыз бен барлық қимылыңыздан маған ауған ықыласыңызды байқап қалдым. Керегі жоқ. Қыз жылап жіберді. Сіз барып тұрған эгоистсіз. Сіз адамды жәбірлеуге, намысына тиюге құмарсыз. Кете беріңіз. Сізді көргімде келмей. Сіз сияқты ойлы қызға бұлайша жас төгу, ашу үстінде ашы сөзді ақтара салу жараспайды. Өмірдегі барлық шындыққа көзді ашып батыл қарау керек, лириканың қазір керегі жоқ. Оның үстіне тарих пен археология ғылымы зерттеушісінің әсершіл болуын қаламайды. Кетіңізші, өтінемін. Сау болыңыз. Сізбен бұлай қоштасам деген ойымда жоқ еді, ренжімеңіз. Мен бар болғаны ойымдағына жасырмай айттым. Ол сізді қорлаған боп көрінген шығар. Әліндіқты. Естігенде бәріміз ар намысты аяқтың астынан іздеуге үйренгенбіз. Мұның да керегі жоқ. Осы есіңізде болсын, сау болыңыз, жігіт бұрылып жүре берді де, сәл кідіріп. Ертең шетелге ұшуым керек, деді, 10 күннен соң келемін. Қайда ұшсаңыз да, қанша күн болсаңыз да маған бәрібір, деді қыз орамалын сумкасына салып жатып. Сонан соң жасынның әлі кетпей тұрғанынан ыңғайсызданып, әлдене дегісі келгені сол екен, қай жаққа? Деген сұрақтың аузынан қалай шығып кеткенін аңғармай қалды. Жасын оған қарап тұрып жайлап жымиды. Бағила оның салқын жанарына тағы да жылылық ұялағанын байқады. Кубаға, деді ол қысқа ғана қайырып, жазушылардың делегациясымен. Жолыңыз болсын. Рахмет. Қол алысып қоштасамыз ба? Қыз оған жайлап қолын ұсынды. Байқаусыз ұстасаң саусақтары үгітіліп кетердей жұп-жұмсақ,
ұядағы балапандай жып-жылы екен. Сол жылылық электр тогындай жасынның жүрегіне жетіп барып, шым еткізді. Ол қолын тез тартып алды. Кездескенше деді, еш өзгеріс болмағандай бұрынғы қалпын сақтап. Қыз басын изеді. Жасын тротуарға түсіп, тез-тез басып ұзай берді. Ол өзіндегі кілтпен есікті ашып ішке кірді. Зал жақтан барынша қатты қойылған Агинскийдің полон өзі естіліп тұр. Демек, Мәнсияның үйде болғаны. Оңаша қалса, ол ылғи да музыканы осылай барынша қатты қойып тыңдайды. Бағила пальтосын киім ілгіште қалдырып, аяғына тапачкасын сұға салды да, өз бөлмесіне қарай беттеді. Залдың ашық есігінің тұсынан өте бергенде ол өз көзіне өзі сенбей қалт тұрып қалды. Мәнсия илікпейтін оң қолына балалардың матрос қуыршағын құшақтап алып, музыка ырғағымен жайлап билеп жүр. Көзі жұмулы. Сол жағына қарай қисап біткен мойны полонөздің әсем әуенімен матрос құшағында балқып жүрген қыздың бақытты сәтін танытқандай. Ол бір оңға, бір солға ширек адым ғана жасап, ақырын ғана айналады. Илікпейтін оң қол матростың белінде, сол қолымен қуыршақтың кішкене алақанына салып алған, ақырын қимылдағандықтан протез аяқтың кемістігі түкте білінетін емес. Үстіндегі көгілдір жұқа кофта мен американ джинсиі жұп-жұмыр денесіне жарасып ақ тұр. Бағила мынадай биге ұзақ қарауға дәті шыдамай, лып етіп өз бөлмесіне өте шықты. Бөлмесіне кіріп, сумкасын стол үстіне қойғанда жүрегіне қорғасындай бір ауыр сөзінің ұялағанын байқады. Ол креслоға кеп шалқалап біраз отырды да, Ремарктың жұмақтағы көлеңке романын қолына алды. Сатып алынғаннан бері тірі жан ұстамаған кітап адам қолын жатсынып қалғандай сытырлап әрең ашылды. Бұл авторды ол жақсы көріп кетті. Сәргелдің кітапханасында оның әр жылдары шыққан бірнеше романдары бар екен. Қолда бар кітаптардың бұл соңғысы, әрі жазушының да соңғы кітабы. Ол алғы сөзін оқи бастады. Автордың романды аяқтай алмағанын, шығарма алғашқы үлгіден кейін қайта қаралмаған күйінше басылып отырғанын ұқты. Ары қарай оқығысы келмеді. Басын қайта көтерді. Залдан полонөздің ақыл ойыңды тұтқындар құдіретті әуені анық естіліп тұр. Мәнсия Бағила келгелі оны үшінші рет қойды, демек, ол әлі матроспен билеп жүр. Сүйікті матросымен. Бір кезде музыка бітті. Мәнсияның пластинканы орнына қойып, проигрывательді өшіргені, сонан соң протез аяғы тақ-тақ етіп ас үйге қарай жүргені естілді. Ол ас үйге жете берді де, қимылсыз қалды. Мұнда біреудің кіргенін сөзген болса керек. Сонан соң киім ілгіш жаққа кетті. Шырт еткізіп шамды жағып, шырт еткізіп ізінше қайта өшірді. Оның тақылдаған аяқ дыбысы бері қарай жақындай берді. Бағила кітабына жалма жан үңіле қойды. Әріптер секіріп билеп жүрген секілді бастарын біріктіре алмады. Бөлменің есігі кенет сарт етіп ашылғанда ол селк ете түсіп, солай қарай мойын бұрды. Мәнсия есіктің тұтқасынан қыса ұстап, бұған жеп жіберердей өшпенділікпен қарап тұр екен. Жүзі сұрланып, екі көзі жалт-жұлт етеді. Бағиланың жүрегін қорқыныш билеп, енді не боларын үрейлене күтті. Мен қалай билейді екем, көңілің тойғанша қарадың ба, деді ол ызадан жарыла жаздап. Манс деме мені. Сенің олай атауға қақың жоқ. Мен жаңа ғана келдім, деді Бағила оның бұл ырқанған ашу ызасын қандай сөзбен тоқтатудың амалын таба алмай. Өтірік. Қане, қанша бет оқыдың? Ол таңғажайып жылдамдықпен тақ басып келіп Бағиланың қолындағы кітапты жұлып алды. Алғашқы бет. Демек, сен менің биіме қарап тұрғансың. Ол кітапты столға лақтырып жіберді. Мен саған айтып тұрмын ғой, жаңа ғана келдім, сенің айтып тұрғаның қандай би, амалсыз алдауға тура келді. Сенбеймін. Пальтоңды ұстап көрдім, жып-жылы, міне, сумкаңды көрейін, ол да жып-жылы. Бағана келгенсің де, биімді тамашалап тұрып, мен іштей аяғансың ғой. Аядың, күлдің, мазақтадың. Енді кеп кітап оқыған боп отыра қапсың. Сұлу. Сұлулардың бәрі залым, бәрі қу, бәрі екі жүзді. Мен оларға сенбеймін. Бағила мұнан әрі не сөйлерін білмей жұмған аузын ашпады. Әсем музыкаға матросмен беріле билеп жүрген сәтін бұзғысы келмегенін, бұза қалса оны бұдан да жаман күйге түсер деп батылы жетпегенін Бағила оған қазір түсіндіре алмасын ұқты. Мәнсия Бағилаға ызғарлы көзін тапжылтпай тесіле қадап тұрды да, өз ернін өзі қыршып алардай тістеніп, есікті сарт жапты.
Бағила не болса да оның әйтеуір шығып кеткеніне қуанды. Байғұс қыз, деді есік жақтан көзін тайдырғанда ауыр бір күрсініп. Оқымайтынын білсе де ремаркты қайтадан қолына алып келген бетін ашты. Бірақ одан әріптерді емес, өзіне қадалып тұрған Мәнсияның ыза мен өшпенділікке толы қанталаған кездерін көрді. Ол кітапты сарт еткізіп жаба салды. Жексенбі күні Серботаға амалсыз айтқан уәдесін орындап, Бағила онымен 2 сағаттай қыдырып келді. Лике, деді ол көңілді дауыспен кірген бетте. Мәлике ас үйде балаларын тамақтандырып отыр еді. Бағиланың дауысын естіп орнынан ұшып тұрды да оған қарсы жүрді. Қалай тез қайтқансыңдар? Немене, ұрсып қалдыңдар ма? Ой, Лике, ол басын шайқап күлді. Пальтосын шешіп, қол сөмкесінде киім ілгішке қоса ілді. Ер адамдар неткен қызық. Ол маған не айтты десеңізші? Ол тағы да сықылықтай күлді. Мәлике, абайла дегендей 2 саусағымен ернін басып, Сәргелдің жұмыс кабинетін иегімен мөзгеді. Бағила есімнен шығып кетіпті ғой дегенді танытып, аузын ашып тілін шығарды. Аяғының ұшымен басып өз бөлмесіне қарай беттеді. Иә, ол не, деді. Мәлике әйелге тән құмарлықпен оның сөзін асыға күтті. Екеуміз паркке жеткенше сөйлескен жоқпыз, ресторанда да бірімізге тіл қатпадық. Қайтып келген соң жаңа ғана, дәл есіктің алдына жеткенде, ол үйленейік, Бағила дейді. Ол сықылықтай күлді. Мәлике де қосыла күлді. Ой, шегім-ай. Институт бітірген, университетте сабақ береді, кандидаттық диссертация жазып жүр, бірақ әлі бала. 10-шы кластың оқушысы да қазір бұлай сөйлемейді. Сонда ол қайда жүрген? Мектепті де, институтты да жалғыз өзі жеке оқып бітірген бе? Үйленейік. Ой, қуанғаным-ай. Несі бар, деді Мәлике әзілдеп. Қазіргі қыздардың жігіт лексиконындағы ең сүйікті сөзі. Және олар мұндай балаңдықты тазалық деп қабылдайды. Саған олай көрінбей ме? Ондайларда бар болуы мүмкін, бірақ ол өмірдің қайнаған қақ ортасында жүр ғой. Естиді, көреді, оқиды, ұғынады, сөйте тұра қызбен қалай сөйлесуді әлі білмейді. Ал егер оқымаған болса ше? Онда олар көрінгеннің құлы боп кетеді. Және ғалым болғалы жүрген адамның осыншалықты ынжықтыққа дейін момын болуы ұят-ақ. Оның үстіне менімен алғаш рет оңаша кездесіп отыр ғой. Үйленейік деген сөзді ары жетіп қалай айтады? Сен не дедің? Мен не дейін, кеш қалдыңыз, жігітім бар дедім, соның рұқсатына сұрап көрейін дедім. Бұл сөздің аузыма қалай түскенін білсем нағыл дейсіз. Өзімді өзім ұстай алмай күліп жібергенім. Сонан соң қоштастым да үйге кіріп кеттім. Ол әлі тұрмай екен, терезеден қараңызшы. Мәлике перденің қабырға жақ шетін жаймен ысырып, бір көзімен сыртқа қарады. Басында шляпасы бар ақ плашты жігіт пе? Иә. Кетіп бара жатыр. Уф! Құдайға шүкір. Таңға шейін тұрып алама деп қорқып ем. Мәлике пердені қоя берді де, жай ғана күрсінді. Дегенмен обалақ, деді, оны аяп. Сіздің жаныңыз ашса айғайлап тоқтатайын. Екеуі де қосыла күлді. Олардың күлкісін кенет шар ете түскен есік қоңырауы үзіп жіберді. Мәлике, бұл кім болды екен? Дегендей әдемі көз шарасын үлкейтіп Бағилаға бір қарады да коридорға шықты. Бұлар әңгіме қызығына түсіп дабырласып кеткендіктен кабинетінде отыра алмаған ба, Сәргел де 2 қолын артына ұстап сыртқы есікпен ас үйдің ортасында теңселіп жүр екен. Мәлике шыққан кезде ол есікке бұдан бұрын жетті. Ішке 20-21 шамасындағы жас жігіт кірді. Сәлематсыздар ма, деді ол әйел мен еркектің өзін сұраулы да күдікті пішінде, үнсіз қарай қалған жүздерінен қатты қысылып. Сәргел амандық орнына басын изеді, не айтқаны белгісіз ернін күбірлете салды. Сізге кімнің үйі керек еді? Кімнің үйі екенін білмеймін, деді жас жігіт одан бетер қысылып. Мені бір кісі бір жас жігіт жіберіп еді. Қызық екен, деді Сәргел жігітпен Мәликеге кезек қарап. Оның ойнақы жанарынан әйеліне деген күдік жалт ете қалды. Ол кім деген жігіт? Суретші, жақсы суретші. Иә, жақсы суретші не дейді? Біздің суретімізді салуға шақырып жатыр ма? Жас жігіт бейтаныс үйдің иелерімен мұнан әрі сөйлесіп тұра беруге шамасы жетпейтінін біліп, қолтығындағы ақ матамен оралған хатты іргеге сүйей салды. Осы суретті беріп жіберіп еді. Адрестен жаңылмаған сияқтымын. Мазаларыңызды алғаным үшін кешірім өтінем. Сау болыңыздар. Ол бұлардың қоштасуын күтпей-ақ шығып кетті.
Сәргел мен Мәлике бір-біріне қарады. Күйеуінің жанарынан өзіне деген сенімсіздікті аңғарып, Мәлике мойнын иығына батырып, басын шайқады. Бейтаныс біреулердің енді сәлемдемені үйге жіберуі қалып еді. Ал, аш көрейік, деді Сәргел екі қолын қайтадан артына ұстап. Мәлике іргеде сүйеулі тұрған ұзындығы 1,5 метр келетін ақ матаға ораулы затты алып, оның байлауын шеше бастады. Ақ капрон жіптің өрнектеп байлануымен, дүкеннен жаңа шыққан ақ матаның мұнтаздай тазалығынан, оның мұқият оралғаннан ол белгісіз суретшінің ерекше ілтипатын, ерекше ықыласын байқап қалды. Мәлике ақ матаның орауын түгел жазып шыққанда, оның қолында үлкен портрет қалды. Алтын жалатқан жақтауы шам сәулесімен жалт-жұлт етеді. Ол портретті аяқ киім сөресінің үстіне қойып қабырғаға сүйеді. Бұл Бағиланың портреті еді. Портрет майлы бояумен жазылып, төменгі жағына «И» деп суретшінің аты жөнінің басқа әріптері қойылыпты. Сәргел мен Мәлике портреттің ғажайып орындалғанына таң қалғандарын жасыра алмай, демдерін ішіне тартып оған үңіле түсті. Суретші бойындағы бар қабілеті мен фантазиясын осы шығармасына сарқа жұмсағаны көрініп тұр. Жағылған бояулардан қыл қаламның ізі де байқалмайды. Мұнда тек таңғажайып сұлулық бейнеленіпті. Оның тұп-тұнық, бір түйір көмірдей қап-қара қарашығы мынау дүниеге, ондағы сан қилы құбылыстар мен адамдардың тіршілігіне таң-тамаша боп қарай қалған. Қастарының орта тұсы жоғары қарай сәл көтеріліп, оның ішкі дүниесінде пайда болған алғашқы сұрақтарды сыртқа сүйрелеп тұр. Ол жанар өзінше жаңалық ашудың аз-ақ алдында сияқты. Сол жаңалығын бір-біріне сәл ғана қиюласпай тұрған, үлбіреген балаң еріндер келесі бір сәтте таң қалған үнмен баяндай жөнелетін секілді. Сұлулық пен пәктік, пендешілік пен тіршіліктің ұсақ түйегіне пайғамбар биіктігінен қарап тұр. Мұндай әсемдік пен тазалықты бұзуға, оған дақ түсіруге батылыңда, арың жетпейді. Оған қарап тұрып, оз бойыңдағы тазалықты еріксіз таразыға салуға мәжбүр боласың. Таразыға саласың да қоқсың мен лайсаңның баршылық екенін көріп, өзің бейшара санайсың, өз-өзіңнен ұяласың. Мынау Бағила ғой, деді Сәргел портреттен оқыс кейін шегініп. Бет сүйегі шығыңқы жұқа өңіне қан теуіп, Мәликеге аңырая қарады. Енді ғана таныдың ба? Мен мұны сен екен деп тұрсам. Сенің басыңдағы қандай ой екені белгілі ғой. Мені біреу осылай салса, бақыттылықтан жарылып өлер ем. Сәргел әйелінің әлденеден толқып тұрғанын байқады. Ол ызалы кекесінмен Мәликеге көзінің астымен қарады. Онда сол суретшіні шақырайық, өткен жолы медеуде сәлемдеме жіберген жігіт қой. Таптырып аламыз. Сенің де портретіңді жасасын. Бәрібір мұндай боп шықпайды. Бақыттылықтан жарылып өлу үшін қандай болуы керек? Мәлике оған ызалана қарады. Дәл осындай болуы керек, дәл осындай. Бұл Бағила ғой. Күйеуінің ашы астармен қадап айтқан сөзі Мәликенің кеудесіне ыза құйынын бұрқ еткізді, бірақ ол сыр білдірмеуге тырысып, бәрінде ішінде тұншықтырып қалды. Сэр, деді ол аздап, даусы дірілдеп, ас үйдегі балалардың қасына бара тұршы. Құдай үшін. Соңғы сөзінің артық екенін ол кеш сөзіп қалды. Күткендей-ақ Сәргелдің қазымыр, жіңішке даусы құлағына жетті. Неге Құдай үшін? Мәлике сөз табалмай қалтырай күрсінді. Балалар көптен бері өздері отыр. Ал Құдай үшін деудің қажеті қанша еді? Сэр, деді ол Бағиланың портретіне қарап тұрған қалпы, тым ұсақ болмасаң етті. Ұсақ мінез адамның жүйкесін тоздырып, тез қартайтатынын білесің ғой, кәрілік оның жанды жері. Өзіне мүлдем қатысы жоқ болса да, әйелінің қасында отырғанда кәрі, шал деген сөзден Сәргелдің құлағы үркеді. Тез қартайтады деген тұжырым оның тілін байлап, көмейінен андыздап шыққалы тұрған түйдек сөздерін ішіне қайта айдап апарып қамап тастады. Бірақ ол ойдан тосылғанын білдіргісі келмей басын кекжитіп, ас үйге қарай асқақ басып кете барды. Ол есіктен еніп бара жатып кері бұрылды да, иегін көтеріп тұрып. Ертең бұл суретті мен көрмейтін болайын, деді. Сөйтті де есікті тарс жапты. Күйеуінің өз үстемділігіне берік сенген өктем үнімен, осымен бәрі бітсін дегендей есіктің сарт ете түсуі Мәликенің арына тиіп, ызасын ду көтерді. Ол сол орында не ары, не бері жүрерін білмей, қастары түйіліп жазылып біраз тұрды да, күйеуінің соңынан есікті жұлқи ашып кіріп барды. Әйеліне мұндай әрекет күтпеген Сәргел екі көзі шатынап оған аңтарыла қарап қалды.
Сэр, деді Мәлике өзін барынша сабырлы ұстауға тырысып, асқақ үнмен, балалардың алдында дауыс көтеріп жатқанды ұнатпайтынымды білесің, сонда да болса айтпасқа лажым жоқ, өйткені маған зекігеніңді бәрі естіді. Жарайды, сол үшін шыныдай шытынап тұрған мен емес. Бірақ есіңде болсын, сен Бағиланың ішкі тірлігіне араласпа. Оның үстіне бейтаныс суретшіге барып ол жалынған жоқ. Сенің әлгі бұйрығың орындалмайды. Иә, мұндай сөзді есту саған әрине ауыр, бірақ ауыр да болса айтуға тура кеп тұр. Сәргел балаларға пирог кесіп отырған пышағын оң жағына жайлап ысырып қойды да, Мәликенің көзінен көзін алмаған бойы орнынан ақырын көтеріліп, сәлден соң барып бойын бір жолата тіктеді. Бұл бунт қой, деді ол тісінің арасынан әрең дегенде ызалана сөйлеп. Білмеймін, бірақ әлгіндей суретті далаға лақтырып тастау көргендіктің белгісі болмайды. Онымен Бағиланың көңіліне қаяу саламыз, деді Сәргелдің кірпік қақпай жансыз адамша сілейіп қатып қалғанын бір жағынан аяп, бір жағынан аз-маз жасқанған Мәлике үнін әуелгінен бәсеңдетіп. Сәргел ләм демеді. Ас үйдің ортасына қойылған тіреудей қимылсыз тұрған денеге жан бітіп, ол екі қолын артына ұстады да, аяғынан өзге дене мүшесі селт етіп қимылдамай есік жаққа бет бұрып, сол сірескен қалпы шығып кетті. Жүрегі тағы қысылатын болды-ау, деді Мәлике іштей. Есікті ашып ізінше кіріп келгенімді басынғандық деп ұқты ғой. Сол намысын қоздырды, артықтау болды ма екен? Мәлике әлденеге таласып, шатақ шығара бастаған екі баласын екі ажыратып, екеуін екі бөлек отырғызды. Тамақтарыңды ішіп болсаңдар жатыңдар, деді зекіп, таңертең бала бақшаға барарда тұрмай қаласыңдар. Қане, бәрібір тамақ ішіп отырған жоқсыңдар, тұрыңдар. Ол балаларының бет аузын, қолын сүртіп, бөлмелеріне кіргізіп жіберді. Ал, көп сөйлеспеңдер, жатыңдар. Аналарының ашулы екендерін ұқты ма, екі бала бұртиып, амалсыз қиналып шешіне бастады. Мәлике Бағиланың қасына келді. Сіздер тағы сөз таластырып қалдыңыздар ма, деді Бағила ол кіріп келгенде кітабынан басын көтеріп. Иә. Лике, тағы мен үшін бе? Жоқ, суретші үшін. Қандай суретші? Баяғы оқиға естеріңізге қайта түсті ме? Мәлике оған қарап жұмсақ жымиды да. Жүр, ауыз үйге шықшы, деді. Бағила халатының жоғары түймесін салып, аяғына тапачкасын соға салды да, табылдырықтың ар жағында өзін күтіп тұрған Мәликеге қарай жүрді. Лике, деді Бағила күліп, тағы не жаңалық дайындап қойдыңыз? Қазір көресің. Бағила ауыз үйде тұрған үлкен портретті көргенде, алғаш не екенін ұқпай, біршама дағдарып қалды. Сонан соң қастары иіліп, сұқ саусағымен ернін басып біраз тұрды. Да, кенет екі беті ду етіп, албырап шыға келді. Таныдың-ау деймін. Сәрге қарағанда түсінігің бар екен. Ол мұны менімен шатастырды, деді Мәлике өң мен түстің ортасында тұрған қызды тұман арасынан бері шығарып. Бағила Мәликенің жүзіне бұрылып қарады да, жанары сауал мен күдік, қауіпке толып, одан көз алмай тұрып қалды. Неменеге маған тесірейесің, деді Мәлике үніне әдейі реніш пен наз араластырып, әрі оның осы тұрысына мейлінше сүйсініп, сауап. Сол керек саған. Бағила әлден соң барып әрең дегенде тілге келді. Менімше бұл онша жақсы емес, деді ол даусы дірілдеп. Немене жақсы емес? Сурет пе? Онда суретшіні шақыртып Сэрдің портретін жасатайық. Соған қарада тұр, деді Мәлике бастырмалатып. Жоқ, мен ол туралы емес. Бір кездескен адам суретші. Осылай. Ұят емес пе, Лике? Енді оған өзің барып, бірнеше сағат алдында тұрған жоқсың ғой. Әлде барып па, ең? О, не дегеніңіз? Ендеше ұялатын, қауіптенетін ештеңе жоқ. Керек десең, бұл сенің суретің емес. Суретшінің фактіге негізделген фантазиясы. Сэр емес қой. Ал әдемілік жалғыз сенің ғана меншігің емес, оған өзге жұртта сүйсінуі керек. Құдай о баста әдемілікті сол үшін жаратқан. Қайдан білесің, 100 жылдан кейін бұл портрет сурет өнеріндегі інжу маржанға айналар. Ол бір жағы әзілдеген боп күліп қойды. Сол кездегі барша жұрт 20 ғасырдың 70 жылдарында осындай тамаша сұлу бейненің, ақылды талды бейненің өмір сүргеніне қуануы керек емес пе? Ертең қартаясың, мыжырайған кемпір боласың, ешкімге қажетің жоқ, сөйтіп бұл дүниеден өтесің де кетесің. Ендеше көрсін басқалар, оларла сүйсінсін. Сұлулық жеке адамның ғана меншігі емес, дедім ғой.
Атам заманнан бері еркек пен әйел ерлі зайыпты болып неке суын ішкен соң, немесе неке куәлігін алған соң олар бір үйдің, бір шаңырақтың астында тату өмір сүруге борышты боп келген. Ал тату өмір сүру деген, әркім өз дегенін жүзеге асыруға, өз ойының дұрыстығын дәлелдеуге таласудан тұрмақ емес. Тіпті дәлелдеген күннің өзінде кеңірдектен, тасыр мінезбен, немесе ашу-ызамен дәлелденбейді. Керісінше, бұл қасиет семьяның арасына сызат түсіріп, оны ұлғайта берері анық. Ерлі зайыптылардың арасындағы қазір сендер көп айтатын тең праволық, демократия дегенге мен иланбаймын. Семьяда бір адамның үстемдігі болуы шарт. Ал бір адамның үстемдігі жоқ жерде семья болудан қалады. Тең праволық пен демократия екі жыныстың бірге өмір сүру үшін мүлде әлсіз әдіс. Ол көз келген келіспеушіліктен, болмашы қателіктен жерге түскен шыныдай быт-шыт бола салады. Сондықтан, қымбатты мәлике, деді ол ары-бері жүруін жалғастырып, қымбатты мәлике дегенде даусың көтере түссе де ішкі толқудан аздап дірілдеп, бұл үйде ешқандай демократияға орын жоқ. Әгіндей ашу көрсету, балаларымның көзінше әкелік намысымды таптап есікті жұлқа ашып, үстіме атып жіберердей басып кіру мен үшін қорлық. Әйел адам қашанда ер адамның басын сыйлауы керек. Бәлкім, кейбір әйел өзін күйеуімнен ақылдымын дейтін шығар, бірақ ақылдылық ондай тәсілмен көріне алмайды. Керісінше, әйел ақылды болған сайын зайыбын сыйлайды. Оның арын сыйлайды, күйеуінің ақымақ екенін біліп тұрса да оның намысына тимейді, кешіреді. Егер зайыбының санасы болса, ерте ме, кеш пе, өзінің қателігі мен кешелігін сөзінбей қоймайды. Ақылды әйелдің қасиеті осында. Ал егер әйел күйеуін ұнатпайтын болса, оның әрбір сөзіне таласып, жағадан ала бергенше екеуі екі бөлініп, жеке қалағанша өмір сүруі керек. Семья болып тұрған жерде ер адамның үстемділік ететіні бар әлемге аян. Французыңда, ағылшыныңда, италияның немісіңде, орысыңда бәрінің де еркектері үйде үстемдік еткенді жек көрмейді. Ал үстемдік еткенді жек көретін болса, олар одан айырылған, сөйтіп, алмағайып демократияға көшкен. Сэр, деді мәлике сұп-суық көрпенің астына кіріп, жайғасып жатқан соң, лекцияңды біттің бе? Жоқ, деді ол әйеліне мойнында бұрмастан, және мен лекция оқып тұрған жоқпын. Оның біту-бітпеуі өзіңе байланысты. Егер сен менің айтқанымның бәрін түсінген болсаң, онда сөзде тамам. Мен бәрін түсіндім. Сәргел жүрісін тоқтатып, әйеліне жайлап бұрылды. Сенің даусыңда түсінуден гөрі ыза басым. Мен сөзіңе илана алмай тұрмын. Мені қартайтпашы, сэр, деді мәлике ашусыз, қоңыр даусымен, мұндай сөздерді иттің етінен жек көремін. Сәргелдің басы аздап кегжең етіп, әйеліне тесіліп ұзақ қарап тұрды да. Бұл нағыз шындығың, деді, әр сөзді таптай айтып, еркек атаулы. Қойшы, Құдай үшін, деді мәлике ызалы үнмен оның сөзін бөліп, немене ол, еркек. Сенің еркектерде не шаруаң бар? Бағила мына сөздердің жалған екенін, рас екенін, не болмаса тым аспандатып айтылған сөздер екенін анық ажырата алмады. Әйтсе де, көңіліне үйірілген әлгі бір кездегі үрей мен қысылудың біршама сейіле бастаған сөзді. Сэр, екеуміз сол үшін аз ғана сөзге келісіп қалдық, деді мәлике портретті қолына алып, ол сурет өнеріндегі портрет жанрына қарсы. Әсіресе портрет немере қарындасының негізінде салынса, ол аузын ашпай көмейінен тұншыға күлді. Мұны қайда ілеміз, сенің бөлмеңе ме? Жоқ. Ертең бір амалын ойлап табармыз. Портреттегі бейнемен болмай сен болғаның қандай жақсы, әйтпесе мұны ілуден бұрын сэр өзін-өзі іліп қояр еді. Лике, сіз оған көп қарсы келе бермеңізші. Туысқандық намысың оянып келе ме? Мен оны аяймын. Қарай гөр өзін, аяғы шақ. Жарайды, дабырласа бергеніміз оның жүйкесін қажар. Мына портретті алда бөлмеңе апарып қой. Қарағың келмесе орамалмен бетін жаба сал. Мәлике тағы бір тұншыға күліп алды да, дүниенің екі ортасында қалғандай қайда қозғаларын білмей тұрған қызға, бара бер дегендей иегімен өз бөлме жағынан нұсқады да, күлкісін тиіп, Сәргелдің есігін ашты. Сәргел баяғы ас үйдегі қалпынан қалт өзгермей, екі қолын артына ұстаған бойы, терезеге бетін беріп, қимылсыз тұр екен. Мәлике бөлмеге жайлап басып кіргенде де, ол селт еткен жоқ. Қатар тұрған екі кереуеттің өзіне тиістісін ғана жөндеп, үстінен төсек жапқышын судырлатып сыпыра бастағанда барып Сәргел бүкіл денесімен бері қарай бұрылды. Көзі сол баяғы ас үйден шығып кеткендегідей әлі бақырайып тұр екен. Содан бері кірпік қақпаған сияқты.
Мәлике оның орнынан қозғала бастағанын көрсе де, көрмегендей жастығын түзеп қойды да, жатуға дайындалды. Сәргел қақшиған бойы есік жаққа барды да, бері қарай қайта жүре беріп, әйеліне назарды аудармастан бейтаныс аудиторияда лекция оқып жүргендей бір қалыпта қасаң үнмен сөз бастады. Атам заманнан бері еркек пен әйел ерлі-зайыпты болып неке суын ішкен соң, немесе неке куәлігін алған соң олар бір үйдің, бір шаңырақтың астында тату өмір сүруге борышты боп келген. Ал тату өмір сүру деген, әркім өз дегенін жүзеге асыруға, өз ойының дұрыстығын дәлелдеуге таласудан тұрмақ емес. Тіпті дәлелдеген күннің өзінде кеңірдектен, тасыр мінезбен, немесе ашу-ызамен дәлелденбейді. Керісінше, бұл қасиет семьяның арасына сызат түсіріп, оны ұлғайта берері анық. Ерлі-зайыптылардың арасындағы қазір сендер көп айтатын тең праволық, демократия дегенге мен иланбаймын. Семьяда бір адамның үстемдігі болуы шарт. Ал бір адамның үстемдігі жоқ жерде семья болудан қалады. Тең праволық пен демократия екі жыныстың бірге өмір сүру үшін мүлде әлсіз әдіс. Ол көз келген келіспеушіліктен, болмашы қателіктен жерге түскен шыныдай быт-шыт бола салады. Сондықтан, қымбатты Мәлике, деді ол ары-бері жүруін жалғастырып, қымбатты Мәлике дегенде даусың көтере түссе де ішкі толқудан аздап дірілдеп, бұл үйде ешқандай демократияға орын жоқ. Әгіндей ашу көрсету, балаларымның көзінше әкелік намысымды таптап есікті жұлқа ашып, үстіме атып жіберердей басып кіру мен үшін қорлық. Әйел адам қашанда ер адамның басын сыйлауы керек. Бәлкім, кейбір әйел өзін күйеуімнен ақылдымын дейтін шығар, бірақ ақылдылық ондай тәсілмен көріне алмайды. Керісінше, әйел ақылды болған сайын зайыбын сыйлайды. Оның арын сыйлайды, күйеуінің ақымақ екенін біліп тұрса да оның намысына тимейді, кешіреді. Егер зайыбының санасы болса, ерте ме, кеш пе, өзінің қателігі мен кешелігін сөзінбей қоймайды. Ақылды әйелдің қасиеті осында. Ал егер әйел күйеуін ұнатпайтын болса, оның әрбір сөзіне таласып, жағадан ала бергенше екеуі екі бөлініп, жеке қалағанша өмір сүруі керек. Семья болып тұрған жерде ер адамның үстемділік ететіні бар әлемге аян. Французыңда, ағылшыныңда, италияның немісіңде, орысыңда бәрінің де еркектері үйде үстемдік еткенді жек көрмейді. Ал үстемдік еткенді жек көретін болса, олар одан айырылған, сөйтіп, алмағайып демократияға көшкен. Сәйер, деді Мәлике сұп-суық көрпенің астына кіріп, жайғасып жатқан соң, лекцияңды біттің бе? Жоқ, деді ол әйеліне мойнында бұрмастан, және мен лекция оқып тұрған жоқпын. Оның біту-бітпеуі өзіңе байланысты. Егер сен менің айтқанымның бәрін түсінген болсаң, онда сөзде тамам. Мен бәрін түсіндім. Сәргел жүрісін тоқтатып, әйеліне жайлап бұрылды. Сенің даусыңда түсінуден гөрі ыза басым. Мен сөзіңе илана алмай тұрмын. Мені қартайтпашы, сэр, деді Мәлике ашусыз, қоңыр даусымен, мұндай сөздерді иттің етінен жек көремін. Сәргелдің басы аздап кегжең етіп, әйеліне тесіліп ұзақ қарап тұрды да. Бұл нағыз шындығың, деді, әр сөзді таптай айтып, еркек атаулы. Қойшы, Құдай үшін, деді Мәлике ызалы үнмен оның сөзін бөліп, немене ол, еркек. Сенің еркектерде не шаруаң бар? Сәргел оған таңдана, әрі ызалана қадалды. Ішіне сыймаған намыс пен ашу шеке тамырын адырайтып көзін шарасынан итеріп шығара жаздағалы тұр. Қатты күйінгендегі әдетімен мойны бір-екі рет қалтаң-құлтаң ете қалды. Еркектерде не шаруаң бар? Деген сөз оған еркек емесін дегеннің орнына айтылғандай көрініп, намысы мен жігерін құмқып кетті. Және бұл сөз ашумен емес, байыппен, салмақпен айтылды. Демек, мұндай пікір бүгін ғана емес, оның ойында көптен бері жатқаны, тек реті қазір келген соң айтылды. Сәргел осы тұжырымға тіркелгенде бойындағы намыс ерті бұрынғыдан да лаулап, жарылып, өртеніп кетуге аз-ақ қалды. Онысымен тұрмай әйелінің тым бейғам, тым салқын қалыппен тумбочка үстінде жатқан Ремарктың романын қолға алып, бұрын келіп тоқтаған жерін көп іздеп абдырамай бірден тауып алып, сілейіп тұрған мұның қазіргі қалпымен хал жайына мүлде көңіл аудармай оқуға кірісіп кеткені оны естен тандыра жаздады. Әйелінің бейғам да бейтарап қалпына, жартылай ашық жатқан апақ төсімен жұп-жұмыр мәрмәр иықтарына қарап тұрып ол, тұңғыш рет өзінің оны ешқашан жеңе алмасын, айтыспен арбасудың қандай түрі болса да өзін тек жеңіліс қана күтіп тұрарын іштей сезінді және осы азапты мойындаулардың арғы бір ұшынан қылт етіп тағы да тұңғыш рет өзінің бұл әйелге тең емес екендігін, жастықтан туындайтын ерлік пен тәкаппарлықтың арында ағысына кәртеміс дене бөгет бола алмасын білдірген бір сөзім көрінді.
Тұңғыш бас көтерген осындай егіз сөзіңдер оның көн кеудесінің басқа түкпірінде жасырын жатқан жаңа ойларды да оята бастады. «Иә», деді ол іштей, «жексұрын сөзім жалқы оянса да тышқан секілді тез көбейді, яғни бұл да балалай береді деген сөз ғой». Бұл сергелдең сауалдың шумағын жинап бола бергенде, неге екені белгісіз, кенет есіне қайтыс болған әйелі оралды. Оның дәл қазіргі сәтте, неге еске түсіп, қыстырылмас жерге қыстырыла кеткеніне ол жауап та іздеген жоқ, тіпті, іздемей-ақ табылып тұрған жауабын өз-өзіне анық айтудан да қысылатын секілді. Ол да дәл осы орында жатар еді. Мұның талай қытымырлығы мен қазымырлығына шамасының келгенше тезіп, артық сөйлемеске тырысатынды, сөйлей қалса да мұншалықты менмендік, кісінің жанын бір-екі ауыз асқақта темірдей салқын сөзбен таптамайтын. Және сөзсіз жатып алғаннан гөрі әйелдің өзіңмен тайталасып ұрысқанның өзі бұдан әлдеқайда артық па деп қалды. Демек, ол менен өзін жоғары санайды, мен одан төменмін, ол мені менсінбейді, неден де болса тайынбайды, оған бәрібір, мен ол үшін құмырсқамын, қара шыбынмын, жәндікпін, тағылар. Мен ғана сөйлеуім керек, мен ғана айтысуым керек. Неге? Өзінің бұрыстығын, менің дұрыстығымды дәлелдеу үшін. Неге дәлелдеуге тиіспін? Өйткені мен оның алдында тәуелдімін, менің одан айырылып қалғым келмей. Ал оған бәрібір. Міне гәп қайда. Сәргел осы қорлықпен азапты мұнан әрі көтере алмасын сөзді ме, бұл жерде бейшара қалыпта тұра бергісі келмей коридорға шығып кетті. Түкте емес болмашы ғана нәрсе, деді ол ас үйдің терезесі алдына тұрып, тіпті өзгеге айтудың өзі ұя. Қайдағы бір суретшінің салған портреті. Ерлі-зайыптылардың ажырасуына, семьяның бұзылуына себеп болған факт. Жұрт күлетін дәлел емес пе? Шынымен адамдар ұсақтаған ба? Бәлкім ойлары ұсақтаған шығар, іріден емес, кейде ұсақтан сүрінетінімізге себеп осы ма? Бірақ адам мен ой бір емес пе? Демек, екеуі де ұсақтаған, адам мен оның ойының бас қатырар мәселелерінің бір-бірінен алшақ болуы мүмкін емес. Иә, ол менен бөтен, мүлде бөтен. Егер мен өле қалсам, оның денесі дір ете түсті, ары қарай ойын жалғастыруға, мен өле қалсам бәлкім, ол жыламаста. Деген сөзді айтуға қорықты. Жол ортасында атың өлмесін, өмір ортасында қатын өлмесін деген баяғыда ұмыт бола бастаған ескілікті мақал есіне түсті. Бұрынғы әйелі тағы көз алдына елестеді. Ауылдағы ересек екі баласы. Мұндағы үйелмелі-сүйелмелі екі ұлы. Қалт-құлт еткен аз өмірі. Сырты бүтін, іші түтін тіршілігі. Сәргелге кенет олардың бәрі мүлдем бөтен адамдай боп көрінді. Бәрі де өзінен әлдеқашан суыған, үйде жатқан екі бала да суық, Мәлике де суық. Бәрі де мұңсыз өмір сүре алады, ешқайсының күні бұған қарап тұрған жоқ. Кенет ғайып бола кетсе, ешкім де мұның орнын жоқтамайды, қабырғасы сөгіліп қайғырмайды. Мұның денсаулығын ешкім Құдайдан жалбарынып тілемейді де, жолдас жора, көз көргендердің бәрі солай. Жанашырлық жасап жүрген алыстағы туысы, Қаратайдың да асып бара жатқаны шамалы. Неге? Неге? Себебі қайсы? Бір-бірінсіз тұра алмайды екен деген адамдар қайда? Қайда қане, солар? Әлде менің өмір жолымда ондайлар кездеспеді ме? Неге? Әлде бірін-бірінсіз тұра алмайтын адамдар адам ойының ғана жемісі ме? Пәленше өлді деп екінші біреудің қоса өлгенін неге көрмедім? Сонда олардың бәрінің қабірге бірге түсер бірде-бір достарының болмағаны ғой. Адам тек өзіне ғана қадірлі болған-ау. Мені кім іздейді, мен кімге қадірлімін? Ол өзін жер бетінде еш жанашыры жоқ, жетім баладай сөзінді. Бір сәтке көз алды мұнартып кетті. Ол кенет есін қайта жиып, бойын ширақ ұстауға тырысты. Бұл не? Көз алдымның мұнартқаны несі? Әлде кәрілік пе? Адам бойына кәрілік осылай енетін шығар. Иә, солай. Кәріліктің жан серігі уайым болар, ендігі қалған өмір осылай өтпек пе? Тек осылай. Еш өзгерісі болмақ емес пе? Сәргел ары қарай тереңдей беруден тағы шошынып, ойын қысқа арқандай тез жиып ала қойды. Болмайды, деді ол өзіне өзі қайрат беріп, өзіңді өзің кеміргеннен пайда жоқ. Берік болу керек. Иә, берік болу. Ол осы байламнан бойға дару тапқандай сәл қанаттанып, балалары жатқан бөлменің есігін ашып, монтиып, бейғам ұйықтап жатқан екі ұлына әлде күдік, әлде үмітпен біраз қарап тұрды да Мәликенің қасына келді. Ол түнгі шамды сөндірмеген қалпы кітабын жастығының астына қоя салып ұйықтап кетіпті.
Әйелінің әдемі мүсініне қиылған қою қара қасына бір көз тастап етті. Әлде әлгі ишараздықпен өзін қорлаған сөзім әлі жылжымаған ба? Сәргел өз бойынан әйеліне деген еркектік нәпсіні, реніш пен өкпені ұмыттырып жіберетін қызығушылықты байқай алмады. Арнамызға жазылып, жаңа шыққан аудио кітаптарды бірінші болып тыңдау үшін қоңыраушаны басып қойыңыз. Бұл сіздің қазақ әдебиетіне қосқан бір үлесіңіз болмақ. 9-шы бөлімді тыңдау үшін келесіге өткізіңіз.